қатысушылар, бүгінгі біздің тақырыбымыз физикалық шамалар, халықаралық бірліктер жүйесі, скаляр және векторлық шамалар. Бүгінгі сабақтың мақсаты, яғни бүгінгі сабақта сіздердің меңгеретіндеріңіз. Физикалық шамаларды олардың халықаралық бірліктер жүйесіндегі өлшем бірліктерімен сәйкестендіре аласыздар, скаляр және векторлық физикалық шамаларды ажырата аласыздар және оларға мысалдар келтіре аласыздар. Физикалық шама дегеніміз физикалық құбылыстың немесе дене қасиеттерінің сандық сипаттамасын айтады. Әрбір физикалық шаманың өзіне тән өлшем бірлігі болады. Мысалы, ұзындық бірлігі метр, ал температура бірлігі градус. Физикалық шаманың мәні дегеніміз оның сандық мәнімен қоса өлшем бірлігі. Мысалы, дене қозғалысын уақытын алатын болсақ, оны біз т-тен 10 секунд деп жазамыз. Алдарыңызда тұрған суретке қарасаңыздар, т дегеніміз ол біздің физикалық шаманың белгіленуі, 10 ол сандық мәні, с, яғни секунд, ол өлшем бірлігі, ал уақыт ол физикалық шаманың атауы. Мысалы ретінде адам бойының ұзындығын алайық. Адам бойының ұзындығы 165 сантиметр. Ұзындық ол атауы, физикалық шаманың атауы, л физикалық шаманың белгіленуі, 165 физикалық шаманың сандық мәні, сантиметр ол өлшем бірлігі. Сонда біз физика тілінде былай деп жазамыз. Л тен 165 сантиметр. Халықаралық бірліктер жүйесі. Ертеде әр ел әр түрлі өлшем бірліктерді қолданған. Мысалы, қазақтар шақырым, табан, сол сияқты Ресейде сажень, верста, Америка Құрама Штаттары мен Англияда дюйм, миля, фут сияқты өлшем бірліктерді қолданған. Бұл өлшем бірліктерді қолдану барысында елдер арасындағы сауда-саттық қатынас төмендеп, яғни өнеркәсіптің дамуына нұқсан келген. Сондықтан 1793 жылы Францияда өткен конвенцияда өлшемдердің метрлік жүйесі, яғни халықаралық бірліктер жүйесі, немесе басқаша айтқанда СИ жүйесі енгізілді. Сол жүйе бойынша әрбір физикалық шаманың өзіне тән өлшем бірлігі болады. Алдарыңызда үш өлшем бірлік көрсетілген. Ол біріншісі ол масса, яғни оның өлшем бірліктері килограмм, грамм, миллиграмм, тонна, центнер. Бірақ халықаралық бірліктер жүйесінде оның тек қана бір өлшем бірлігі бар, ол килограмм. Келесі өлшем бірлік ол т уақыт. Оның өлшем бірліктері секунд, минут, сағат, жыл, ай, ғасыр. Бірақ халықаралық бірліктер жүйесінде уақыттың тек қана бір өлшем бірлігі бар, яғни ол секунд. Л ол бізге ұзындық. Оның өлшем бірлігі метр, километр, миллиметр, дециметр, сантиметр. Бірақ халықаралық бірліктер жүйесіндегі өлшем бірлігі метр. Мынадай ескерту. Есеп шығару барысында осы және алдарыңызда тағы да танысып өтетін физикалық шамалардың өлшем бірліктерінде халықаралық бірліктер жүйесіне сай келмейтін өлшем бірлік кездессе, оны міндетті түрде сол жүйеге келтіресіздер. Халықаралық бірліктер жүйесінің тағы да бір артықшылығы ол ондық жүйемен жұмыс жасайды. Яғни ондық үлесінің қосымшалары сіздерге көмекші ретінде қолданылады. Ондық үлесінің қосымшалары гига, ол яғни оның 9-шы дәрежесі, мега, ол оның 6-шы дәрежесі, яғни 9 және 6 деген олар жаңағы санда қанша нөл екендігін көрсетеді. Сол сияқты кило, оның 3-шы дәрежесі ол 1000, яғни 3 нөлі бар, сондықтан біз 3 деген санды қойып отырмыз. Сол сияқты жаңағы санки, оның минус 2 ол 0,1, милли, оның минус 3 0,1, тағы да сол сияқты ондық үлестің қосымшалары қолданылады. Есеп шығару барысында кейбір шамалардың СИ жүйесіне аударылуы мынадай кестеде көрсетілген. Кейбір шамалардың халықаралық бірліктер жүйесіне аударылуы. 1 сантиметр куб. Бұл жерде сіздердің көріп тұрғандарыңыздай санки деген қосымша естіліп тұр. Санки деген оның минус 2-ші дәрежесі. Яғни біз ең алдымен мына өлшем бірліктің алдында тұрған санды жазып қоямыз. 1 көбейту дейміз. Сантидің қосымшасы оның минус 2. Және метр деген өлшем бірлік жазып қоямыз да оны жақшаға аламыз. Сантиметр куб деп тұрғандықтан 3 деп тұр. 3 санын біз жақшаның сыртына жазып қоямыз. Ол тең болады. Қайтадан 1-дің өзін жазамыз. 10-ның минус 2-ні мына минус 2 дәреже көрсеткішін біз 3-ке көбейтеміз. 10-ның минус 2 көбейтілген 3. Өлшем бірлікті де біз кубтаймыз. Сонда бізде метр куб шығады. Ең соңдағы жауап 1 көбейтілген 10-ның минус 6-шы дәрежесі метр куб. Келесі мысал 2 миллиметр квадрат. Бұл жерде сіздер милли деген қосымшаны естіп тұрсыздар. Милли бізде 10-ның минус 3 кетен. Сонда біз өлшем бірліктің алдында тұрған санды жазамыз. 2 көбейтілген милли 10-ның минус 3-ші дәрежесі метрді жазып қоямыз өлшем бірлік.
олардың барлығы жақшаға алып, сыртына квадрат жазамыз. Неге біз квадрат 2-ні жазамыз? Өйткені мына жерде өлшем бірлікте миллиметр квадрат тұр. Тен болады ол 2 көбейтілген 10-ның минус 3 көбейтілген 2. Яғни мына 10-ның минус 3-ті 2-ге көбейтеміз. Сол кезде бізде ең соңда жауап 2 көбейтілген 10-ның минус 6-ншы дәрежесі метр квадрат шығады. Метр квадрат, жаңағыдай мен алдында айтып кеткенімдей, бізде өлшем бірлік квадратталады. Скаляр және векторлық шамалар. Скаляр шама дегеніміз, бұл бір ғана сипаттамасы бар, яғни сандық мәні ғана болатын шаманы айтамыз. Оларға масса, температура, аудан, уақыт, тағы да басқалар жатады. Векторлық шама, бұл екі сипаттамасы бар, яғни сандық мәні бар, және бағытты бар физикалық шаманы айтамыз. Векторлық физикалық шамалардың үстіне нұсқама бағыт қойылады. Оларға жылдамдық, күш, орын ауыстыру, тағы да басқалар жатады. Мынадай сұрақ туындайды. Векторлық шаманы скаляр шамадан қалай ажыратуға болады? Ең бірінші ол тәжірибе жинақтау. Яғни физика курсын оқыту барысында сіздер әртүрлі физикалық шамалармен кездесетін боласыздар. Сол физикалық шамаларды жатқа біле отырып, оның векторлық қайсысының векторлық шама, қайсысының скаляр шама екендігін өздеріңіз жаттап аласыздар. Екіншісі, бұл шамаларды көз алдына елестетіп, өзіңізге мынадай сұрақ қойыңыз. Осы физикалық шаманың бағыты бола ма? Егер я бағыты болатын болса, ол векторлық шама, ал егер жоқ болмаса, онда ол скалярлық шама. Енді тапсырмаға көшетін болсақ. Бірінші тапсырма. 1 микро ол 10-ның нешінші дәрежесі? 10-ның 6, 10-ның 3, әлде 10-ның минус 6. Дұрыс жауабы 10-ның минус 6-шы дәрежесі. Екінші тапсырма. 50 сантиметр квадрат ол қанша метр квадратқа тен? Мұнда екі дұрыс жауап бар. 50 көбейтілген 10-ның минус 2-шы дәрежесі метр квадрат, немесе 50 көбейтілген 10-ның минус 4-шы дәрежесі метр квадрат, 0,5 метр квадрат, немесе 0,5 метр квадрат. Дұрыс жауабы 50 көбейтілген 10-ның минус 4-ші дәрежесі метр квадрат және 0,5 метр квадрат. Осымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.